Ағымдағы жылдың 4-ші ақпан күні күндізгі сағат 4-тер шамасында оқыс оқиға орын алды. Кенеттен пайда болған өрт әпсәтте екі бөлмелі баспананың ойранын шығарған. Абырой болғанда тілсіз жауды дер кезінде көршілер байқап көмекке келіп үлгерген. Ал қызыл жалынмен 6 сағат бойы арпалысқан өрт сөндірушілер болса, жер үйден тек отбасы мүшелерінің төл құжатын алып шыққан. Дәл осы жерде кенеттен пайда болған өрт әпсәтте бүкіл үйді шарпыған. Бұл кезде үйде отбасы мүшелерінен анасы және бес баласы болған. Абырой болғанда барлығы дін аман. Бүтіндей бір отбасыға пана болып жүрген баспананың қазіргі сиқы міне осындай. Сол күні Эльза әдеттегідей пештің үстінде тамақ пісіріп жатқан. Кенеттен көршісі үйіне жүгіріп келіп, жер үйдің төбесі өртеніп жатқандығын айтады. Сол мезетте отанасы баспанадан балаларын іле-шала киіндіре салып алып шығады. Потом начали вызывать пожарную. Пожарная приехала в 16:30. Өртті көре салып, құтқарушыларға қоңырау шала бастадық. 16:30-да жергілікті өрт сөндіру қызмет келді. Бірақ олардың шлангылары үзіліп кетті. Сөйтіп біз келесі өрт сөндіру қызметін шақырттық. Олардың тағы да суы бітіп қалды. Үшінші рет біз енді Абай ауданынан қосымша күш шақырттық. Олар қызыл жалынды кешкі сағат 9-ға қарай сөндіріп, төл құжаттарымызды ғана алып шықты. Амалы таусылған Эльза 4 күн бойы жанұясымен бірге анасының үйін паналауда. Бұл жерде соқылы отбасынан бөлек Эльзаның әпкесі, бала-шағасы мен ағасы және анасы тұратын көрінеді. Оқыс оқиғадан кейін Эльзаның балалары әлі сабаққа бармаған. Себебі жанұян заттары түгелдей өртеніп күлге айналған. Ал ауылдастар мен қайырымды жандар шамасы келгендерінше азық-түлік, киім-кешек пен отбасы мүшелеріне көмектесуде. Вчера нам сообщили, что сокол Эльза, у них сгорел дом, она многодетная мама. Кеше біздің ұйымға үйдің өртінген жайлы хабар түсті. Біз бірден ақпарат таратуға кірістік. Бүгін міне Эльзаның отбасына азынаулақ тамақ пен киім кешек берудеміз. Мұнымен біздің тараптан көмек тоқтап қалмайды, әлі де көмек көрсетілетін болады. Бүгінде Эльзаның шотының нөмірін қайырымды жандарға берудеміз. Ал жергілікті атқамінерлер көмектесеміз деп жанұяға тек уәде беріп жалтаруда. Олардың сөздерінше соқылы отбасына баспана берілуі екі талай. Себебі бұл жанұяның өртенген үйі оларға тіркелмеген көрінеді. Бүгінде олар осы мәселенің төңірегінде жұмыс істеп жатқандықтарын айтып, бар жауапкершілікті аудандағы басшылыққа сілтеді. На данный вопрос сейчас я вам не могу точно ответить, но в ближайшее время мы постараемся это все решить. Бұл сұраққа мен қазір жауап бере алмаймын. Жақын арада осы мәселені шешуге тырысамыз. Дегенмен де көктемге қарай олардың үй салуына мүмкіндік беру үшін Абай ауданының әкімшілігіне ақылдасып бір шешімге келетін боламыз. Ал көп балалы ананың айтуынша ол баспананы ақпанның 22-сі күні өз атына аудармақшы болған, бірақ аударып үлгермеген. Я этот дом 22 февраля должна была все переоформить на себя. Он 4 февраля сгорает. Теперь еще нету 22 февраля, чтобы мне его, да, выкупать. А наш аким сказал, он же не ваш этот дом. Как мы можем вам помочь? Ну это же уже без пяти минут, он уже мой получается. А теперь что мне? У меня дом сгорел, теперь куда мне идти с 5 детьми? Бұл жанұяның Тапар кентінде тұрғын үй кезегінде тұрғанына 4 жыл болыпты. Содан бері үйден еш хабар жоқ. Сондықтан Эльза Соколы бұл мәселені түбіне дейін жеткенше тыным таппайтындығын айтады. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.